барлықтарыңызға. Менің даусым, как всегда. Сағат бізде қазір 8-ден енді өтіп жатыр. Бүгін Арманның садигінде тағамдар жайлы бір утренник болады екен. Соны Арманға клубника киім киесін, костюм киесін деген. Кеше папасы түнімен отырып, осыны жасап берді. Әр жерінде мынандай бауы бар, екі жағынан. Осыны мойнына байлайды. Осыны клубника болады Арман. Сосын мынандай не жасадым? Панкек жасадым. Панкекті алып кетеді. Мына жерге атын жазып қойдым, чтобы мына жерде вафли жасадым. Вот. Осыны беріп жіберем. Балапандар жейді сол жерде. Тоже атын жазып жібердім осылай. И мына жерде шоколад. Шоколадты қойып қойдым. Осылай алып кетеді бүгін. Қазір развозка келеді 9-да. Сол кезде осылай пакетке беріп жіберетін болады. Ау, мынаған мына жерде. Не деп? Ау, не? Hadi yürü. Gel, yürü. Ne oldu?
Осындай сыр қосамыз. Al balam. Осы сырды қосамыз. Жоғарыда көрсетейін осылай. Осындай сырды. Al balam. Осындай ішін жайғастырамыз. Ал. Тағы жарты сыр қосам. Ал. Все. Енді алып ішіне қосамыз. Піседі қазір. Не болды балам, не болды? Ал, не болды балам? Не болды, не болды? Бірдеңе сұрап тұрсың ғой сен, не болды? Қазір пісіп жатыр тост. Мен бүгін неден маркеттен мынандай не алдым. Кадаиф. Неге осылай порцион кадаиф деп жазады. Бұның үстіне 700 грамм қантты, кәдімгі шекерді судың ішіне салып, соны қайнатамыз. Сосын осының үстіне құямыз да, солай күттіріп қоямыз дейді. 1 сағаттай тұрады. Сосын мынау жұмсарып, кәдімгідей анау несін өзіне тартып, біздің құйған жаңағы шекерімізді дәмді бір тәтті болады. Ал мына жерде тауық. Бүгін тауық сорпасын деп жатырмын. Тамақты әлі ойластырған жоқпын, но біріншіге міндетті түрде тауық сорпа. Тауықты қазір морозилкадан шығардым, жақсылап жуып, судың ішіне қойып, газға қойып, бұны пісіретін боламыз. Біздің тост дайын болып жатыр. Ең жылдам жасалынатын таңғы ас осы, сондықтан да қарнымыз ашып келді. Сағат бізде уже 12 болып жатыр. Ойнау. Алынбайды ол, алынбайды балам. Ал. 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 Тоста дайын болды. Осындай тост тез дайындалуға, ішіне қалаған дүниелеріңіз қойсаңыздар болады. Кетчуп, майонез қоюға болады, басқа нәрселерді қоюға болады, например. Ну, мен помидормен тек қана не қоса салдым и все. Енді қазір оны кесеміз, кесіп көрсетеміз. Қазір қатыстық прям. Дерең суды жақсы көреді бұны. Осындай тост. Мына жерде менде кофе бар. Арнайы жаңа жылдық осындай кружкамен кофемді жеп аламыз. Өйткені бүгінге шаруа көп. Үй жинаймыз, тамақ жасаймыз деген сияқты. Сондықтан да тез-тез таңғы асымызды ішіп алуымыз керек. Суды ұйықтаттым. Дерең су ұйықтап жатқан кезде тез-тез душқа түсіп жуынып алдым. Енді қазір үстімді ауыстырып намазымды оқимын. Таңғы намазға ұйықтап қалдым. Қазір сағат бізде уже 2 болып қалды. Сағат 1-де 5-ін намазын азан оқынады. Қазір 2-ін оқып аламын. Тез-тез, одан кейін уже кішкене кітап оқып, тағы кішкене кофемді ішіп, дерең су ұйықтап жатқан кезде өзіме арнаймын уақытымды. Дерең су оянғаннан кейін уже тамағыма кірсемін, дерең сумен ойнаймын деген сияқты. Шашыммен душқа түсіп, шашыма маска жасадым. Кәдімгі денеме скраб, анау-мынауды жағып, бүгін кішкене адам болып қалдым. Өйткені бала ұйықтамай жүрген кезде душқа түссе, мен тез ғана түсіп шығамын да. Дерең су жылап кетпесінен. Сондықтан да бүгін ұйықтатып, душқа түскесін рахаттанып барлық процедураны бәрін жасап алдым. Шаштарым кішкене рахаттанып қалды, маска жасап, кератиновый маска жасаймын шашым. Әрі жылтыратады, әрі шашты емдейді. Дерең су анда бөлмеде. Мынау жатыр, кроваттың үстінде жатыр дерең су. Енді тез-тез қазір намазымды оқып аламын. Arman Bey geldi sadikten. Arman.
Merhaba de. Сәлеметсіз бе? Арман, сәлеметсіз бе? Қалайсыздар? Сүйдім. Қазақша үйретіп жатырмын баламды. Әлі киімін ауыстырған жоқ. Келе сала мультик қарап отыр. Бөлмесіне арнайы телевизор алып бердік, щоб телефонға ұмтылмасын деп бала. Жақсы болған екенбіз негізі. Вообще телефон сұрамайды да, телефонымызды ұстамайды да. Әйтпесе телефон деген жаман ғой, көзге жақын. Но ең болмаса, осылай отырып мекеннен көреді алыстан. Ағылшынша қарайды, всегда ағылшыншасы өте жақсы. Барлық жерде садикте де ағылшын апайы өте мақтайды Арманды. Енді курсқа да барып жүр. Ағылшынша суббота воскресенье. Аллаға шүкір, солай дамытып жатырмыз. Енді мына қызды жайлап садикке дайындайтын боламыз. Осы қызды садикке беру керек. Жайлап. Шашы да өсіп келе жатыр қызымның. Кеспеймін деп шешім шашын. Өсіремін. Дерису, Дерин, қараш балам. Қазір турецкий бір суп жасап жатырмын, сорпа қазақша. Мына жерде қазір мен тек қана тауықтың етін қайнаттым. Сосын тауықтарды сүзіп алдым да, турап, жаңа тауықтың сорпасына қайтадан салдым. Ішіне мелкий вермишель салдым, тұз салдым, басқа ештеңе жоқ. Енді қазір вермишельмен тауықты қайтадан қайнатып жатырмын. Енді мына жерде, қазір осылап қояйын да көрсетейін. Мына жерде тәрбие деп айтады бұны. Түріктерде сорпада міндетті түрде тәрбие қосады. Тәрбие дегеніміз мына жерде бір ас қасық ұн, бір ас қасық йогурт, греческий йогурт, без ничего. Мына жерде жұмыртқаның сарысы и кішкене лимон. Осыны жақсылап араластырамыз. Осыларды жақсылап араластырып, сорпаға қосамыз. Тәрбиелі тауық сорпасы деп айтады бұны. Неде? Түріктерде. Ютубқа тәрбиелі тауық чорбасы деп жазсаңыздар, тура осылай шығады. Дәмді болады өте. Енді бізде қазақтар бұлай жасамағаннан кейін, бастапқы күндерде менде кішкене қалай болар екен деген сияқты не болды, бірақ марқұм енем жасап көрсеткен кезде маған қатты ұнады. Ішінде лимоны да бар, кішкене йогурты бар, сосын сорпа кішкене қою болу үшін ұнда қосады. Осылай жақсылап. Бізде кеш батты, қазір ақшам намазына азан оқылайды. İstanbul'da өте салқын болып бастады. Менің күндерім. Сорпамыз дайын. Мен осындай сорпа болды. Бізде уже кеш батты. Сағат 6-ға келді уже кешкі. Мына жерде Дерису ішіп отыр. Көреді осыны сорпаларды. Ой, az болсын қызыма менің. Az болсын менің қызыма. Тио, бала.
Oyandı. Садикке дайындалды. Üstüne kiydi. Енді жұмыртқа, қайнаған жұмыртқа берем күнде таңертең. Сосын сыр жейді нанмен. Садиктері таңғы ас береді, сонда да үйден де жеп кетті. Мен қазір мынандай тәтті жасайын деп жатырмын. Кадаиф тәттісі. Бүгін көршілерімді шайға шақырдым обедке. Мынаның ішінде мынандай стаканмен 3 стакан қант, 3,5 стакан су бар. Сосын кішкене лимон. Кішкене ғана бір жарты қасықтай қазір сары май қосатын боламын. Сосын қайнағаннан кейін кішкене суытып, мынау кадаифтардың үстіне құйып шығатын боламын. Сосын кішкене сары майды қосып жатырмын. Лимонды қостым. Ну, где-то жарты қасықтай лимон қостым. Тәттілеріміз дайын болғанға дейін біз қазір таңғы асымызды ішейін деп жатырмыз. Сағат 10:30. Мен Қазақстанға жазда барып келген кезде осындайдан 3 пачка алып келгем, 2 пачкасын бітірдік. Енді осы соңғы пачкасы. Қазақстаннан келетіндер болса, міндетті түрде заказ берем осыдан. Семизлаков деген. Мынаның ішінде барлығы бар, пшеница бар, ячмень бар, гречка бар, кукуруз, бәрі бар, короче, осы қызым да жақсы көреді, осыны ішеміз. Каша жасаймыз осыдан. Картошкадан бір салат жасайын деп жатырмын, тоже турецкий, осы жерде үйренгенім. Қазір соны картошканы суға пісіріп жатырмын. Мінекей шербет дайын болды бізде. Шербет деп айтады бұны. Кадаифтің үстіне құятын қант, су, лимон, кішкене ғана сары май. Осыны шербет деп айтады. Таңғы асымыз, завтрак, осындай. Мына жерде овсяная каша, банан, чия бар, тыкваның семечкасы бар. Осындай полезный, пайдалы завтрак болды. Мен дайындап қойдым, бағанағы айтқан тәтті. Уже шербетін тартып жап-жақсы болып тұр. Мына жерде картошка мен салат. Мына жерде картошка бар, піскен, суға піскен картошка, көк пияз, укроп, петрушка деген сияқты, оливковое масло, тұз, одан кейін лимон, лимонның суы. Ал мына жерде бөректер бар. Мынаны мен морозилкаға қатырып қойғам, соны шығардым да, просто духовкаға салдым. Ішінде картошка бар мынанекей. Мына жерде қазір көрінбей тұр. Картошка бар. Мыналардың ішінде шпинатпен де бар, бірақ қайсы екен білмеймін. Шпинатпен де бар. Зеленый болып тұрған кезде шпинат екен, но шпинат мінекей. Көрдіңіздер ме? Өте әдемі болып пісті. Çok жұмсақ. Çok жұмсақ. Мен уже шыдамай, қонақтар келгенге дейін осы біреуін жеп жатырмын. Мінекей мен тарелкаларымды осындай алып дайындадым. Негізі үлкен бір шақырған кезде үлкен тарелка болады, сосын әртүрлі заттар қояды мына жерге. Жапырақ, сарма, анау, мынау, неше түрлі заттар қосып осылай қояды. Енді мен просто көршілерімді шайға шақырғандықтан көп нәрсе дайындаған жоқпын. Вот, мына бөрек, тәтті, үстіне осындай жаңғақ себеледім. Әдемі бұл көрініс пайда болды менде, менің тарелкаларымда. Обычно турецкий нелерде традиция осындай қонаққа шақырған кезде бәрі столға отырғызбайды. Осындай тарелкаларға, әркімге тарелкаларға салып, кішкентай алдына береді, диванда отырып, осылай вилкамен жеп кетеді. Ана жерінде менің
чайға неден дайындап қойдым. Турецкий стакандарымды. Шайды демделді. Келгеннен кейін шайды қойып ішеміз.